армысыздар, эфирде жасыл экономика бағдарламасы, студияда Мөлдір Доспаева. Тақ күндері тақ нөмірлер. Париж билігі қаланың көк түтінге орануына тосқауыл қою үшін дәл осындай шешім қабылдауды ұйғарды. Франция астанасында улы газдармен күресу үшін тақ күндері тақ санға аяқталатын нөмірлері бар көліктерге қала көшелерінде жүруге тыйым салынады. Соңғы күндері мұндағы ауа райының құбылуына және басқа да өндірістік факторларға байланысты ауадағы зиянды заттардың мөлшері екі есеге көбейген. Бүгінде қала мэриясы көліктерінен бас тартуға мәжбүр болғандар үшін шаһарда жүріп тұру балама нұсқаларын ұсынуда. Париж қала әкімшілігі мұндай шараны екінші рет қолданып отыр. 1997 жылы Франция астанасында дәл осындай экологиялық жағдай орын алған болатын. Ол кездегі тақ жұп нөмірлі автомобильдер қозғалыстың реттелуі өз нәтижелерін берген. Дегенмен, ол уақыттан бері көп нәрсе өзгерді. Қала көшелерінде экомобильдер пайда болып, гибридті көліктердің жаңа дәуірі өркендей бастады. Сондықтан осы тыйым салынған күндері бұл экологиялық транспорт түрінің жүріп тұруына еш кедергі жоқ. Дейтұра темір тұлпарларын тұрақты қалдыруға мәжбүр болғандар үшін қоғамдық көлік қызметі тегін көрсетіледі. Сондай-ақ париждіктер еш ақысыз велосипедтерді жалға ала алады. Эколог мамандардың сөзіне қарағанда қаланы қою түтінін басуына көлік санының көптігі ғана емес, әуе қозғалысы да әсер еткен сыңайлы. Себебі оған барлық зиянды газдардың 1/3 бөлігі тиесілі. Сонымен қатар фабрика мен зауыттардан, тіптен каминдердің пайдалануынан шыққан зиянды түтіндер де ауаны ластаушылардың қатарында. Айта кетейік, Париж көк түтіннен тұншығып жатқан жалғыз қала емес. Былтыр Еуропа билігі Лондон және басқа да ірі мегаполистерден атмосфераға таралатын улы шығарылымдар мөлшерін азайтуды талап еткен болатын. Ауаның тазалығымен күрес тұрғындар денсаулығы үшін де өте маңызды. Еуропаның қоршаған орта агенттігінің мәліметтеріне қарағанда, ауаның ластану салдарынан пайда болған аурулардан жыл сайын Еуропада 400 мыңға жуық науқас көз жұмады екен. Елімізде биомедицинаның дамуына барлық жағдай жасалған. Жоғары оқу орындарының техникалық жабдықталуы, жоғары дәрежелі мамандар, мемлекеттік қолдау мен білімге құмар талапты студенттер. Жалпы бұл шәкірттердің таңдап алған саласы үлкен қажыр қайрат, еңбекті қажет етеді. Медицинадағыдай, биомедицинада қателікті кешірмейді. Алайда Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттері көз қорқақ, қол батыр дегенді алға тартып, белді бекем буған секілді. Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттері оқытушылармен бірігіп биомедицинаның жаңа мүмкіндіктерін ашуда. Дәрілік шөптер тұқымдарының ерекшеліктерін анықтау, олардың түрлі ортаға бейімделуі бағытындағы ізденістер өз нәтижелерін берді. Жұмыс тобы ең алдымен орталық Қазақстан аймағының шөптік өсімдіктерін зерттеуге кіріскен. Жоба бойынша біз үш кезеңді жүзеге асырып жатырмыз. Біріншісінде біз зертханада жұмыс жасаймыз. Онда тұқымдардың құрылысын зерттеп, өсу қарқыны мен сақталу жағдайларын анықтаймыз. Ал келесі кезеңде өсімдіктердің топыраққа бейімделіп, онда өсу ерекшеліктері бақыланады. Олардың қандай тыңайтқыштарды қажет ететіні, биологиялық қоспалармен қатынасы зерттеледі. Зерттеу жұмыстарының соңғы кезеңі студенттер үшін ең қызық болған сыңайлы. Себебі дәл осы кезде олар дала жұмыстарына қатысуға мүмкіндік алды. Биологиялық факультет негізінде ботаникалық бақ жұмыс жасайды. Дәрілік өсімдіктердің кішігірім топтамасы да бар. Осы жерге өсімдіктерді егеміз. Олардың кейбірі қыс мезгіліне жақсы бейімделсе, екінші бірі жылуды жақсы көреді. Осының барлығын біз есептеп анықтаймыз. Жоғары оқу орны базасында студенттердің жұмыс істеуіне барлық жағдай жасалған. Заманауи лаборатория барлық қажетті талаптарға сай келеді. Осы лабораторияда біз дәрілік өсімдіктердің тұқымның өнімділігін қарастырып, яғни өсіреміз. Бұл климакамерада өсімдіктердің 6 дәрілік өсімдіктердің тұқымдары келтірілген. Енді осы тұқымдардың өсіп өнімділігін анықтау үшін біз климакамераға байланысты оның температуралық әсерін және жарықтық әсерлеріне байланысты өсіріп қарастырамыз. Екінші деңгейді алып қарастыратын болса, бұл яғни жабық грунтта өсімдіктерді өсіреміз. Егер осы өсімдіктердің өнімділігі жаңа өсу қарқындылығы өте жоғары болып келетін болса, оларды яғни ашық грунтқа шығарып өсіреміз. Жобаны жалғастыру үшін мұндағылар білім және ғылым министрлігіне өтініш жіберген. Сәуір айында биология факультеті гранттық жобалар байқауына
жұмыстарына қатыспақшы. Егер университет аталған грантты жеңіп алса, ғылыми жұмыстарын одан әрі жүргізуге мүмкіндік алады. Энергия қуатын үнемдеу бүгінгі күннің басты міндеті болып тұр. Электр қуатына артық төлемеу үшін біз өзімізге ең тиімді жолдар іздейміз. Ал Қарағанды техникалық университетінің студенттері көп ойланбастан оқытушылармен бірігіп, үнемді ғажайып жылыту құрылғысын ойлап тапты. Вакуумды қуат үнемдейтін жылыту құрылғысы тұрмыстық жағдайларда пайдалануға өте ыңғайлы. Радиатордың жұмыс жасау принципі күнделікті пайдаланылатын жылыту құрылғыларынан ерекше. Жылу бөлу барысында құрылғының сыртқы қабаты сымайды. Екіншіден электр қуатын өте аз пайдаланады. Ал құрылғы қызметінің ең басты жүгі жезді вакуум құбырына артылып отыр. Это вакуумный нагреватель. Бұл вакуумды жылыту құрылғысының дәстүрлі құралдардан қандай айырмашылығы бар десеңіз, мұның ішінде жез түтікше орналастырылған. Аталған түтікшеден ауа сығымдалады. Оның ішінде енді тек бос вакуум бар. Мұнда тез қайнайтын сұйықтық құйылады. Ол 30 градус температураға дейін ысиды. Яғни бұл арада бу пайда болады. Сұйықтық тез қайнап, дыбыс жылдамдығы секілді жылу атомдары төменнен жоғарыға шығып, түтікше температурасы 200 градусқа дейін қайнап кетеді. Маймен жұмыс жасайтын жылыту құрылғыларына қарағанда мұндағылар тез арада жылу бөледі. Ал қажетті температураға жеткенде радиатор автоматты түрде өшеді. Тиісінше электр қуаты үнемделеді. Ал бір пәтерді жылыту үшін осындай құрылғының үшеуі жеткілікті. Біз Саран қаласында тексеру жұмыстарын жүргізген едік. Біздің жылыту құрылғыларымыз жылу маусымында толықтай жұмыс істеп тұрды. Құрылғы да еш ақау білінбеді, істен де шыққан жоқ. Орталықтандырылған жылу жүйесінен қашықта орналасқан нысандар үшін біздің құрылғылар таптырылмас шешім. Бұларды күн панельдеріне де қосуға болады. Мұрат Нұрғалимов радиаторды компьютерлік модельдеу жұмысына жауапты. Ең алдымен барлығы осы компьютерде жобаланады. Бұдан кейін ғана кішігірім өндіріске жіберіледі. Разработки конвективного. Төмен қысымды электр қуатын үнемдейтін радиаторларды жасаудың басты кезеңінде компьютерлік модельдеу жасаймыз. Сонымен қатар өнеркәсіптік үлгі компьютерлік сынақтан өтеді. Отандық үлгінің тағы бір артықшылығы ол ішіне қоқыс жинамайтындығында. Вакуумды элемент үздіксіз 25 жыл бойы жұмыс жасай алады. Орталықтандырылған жылу жүйелеріне қарағанда бұлардан қоршаған ортаны ластайтын зиянды газдардың шығу қаупі де жоқ. Экологиялық тұсы толықтай ескерілген. Бүгінгі күні құрылғының екі патенті бар. Ұсақ сериялы өндірісі жолға қойылған. Ендігі мақсат қазақстандық сертификат алып, отандық өніммен нарыққа шығу. Алпыс минутқа электр қуатынан бас тарту. Жеті жылдан бері ғаламшарымыздың тұрғындары электр жарығынан бір сағатқа ерікті түрде бас тартып келеді. Бұл әрекет арқылы акцияны ұйымдастырушылар қоғамның назарын экологиялық проблемаларға аудартқысы келеді. Жыл сайын бұл жаһандық қозғалысқа миллиондаған адамдар қатысуда. Мәселен, былтыр бұл акция әлемнің 154 елінде қолдау тапқан болатын. Жыл сайын әлемнің 7000-нан астам қаласы жер сағаты акциясына орай түрлі мерекелік шаралар өткізеді. Мұндағы шара 1000-ға жуық қаланың көрікті нысандары өздерінің шамдарын 60 минутқа сөндіреді. Жаһанның жарықтан 1 сағатқа бас тартуы қанша электр қуатын үнемдейтінін және ауаға таралатын көміртегінің қаншаға қысқаратынын жөнінде ешкім есеп жүргізген жоқ. Бұл акцияның негізгі мақсаты энергияны пайдаланатын әр тұтынушыға ой салу. Қозғалысқа атсалысатындар 1 сағаттың өзі өзгерістер әкелуі мүмкін екен деген сенімін жақтады. Акцияның негізгі идеясы табиғат ресурстарын үнеммен пайдаланып, қоршаған ортаға көңіл бөлу қажет екендігін қоғамға жеткізу. Қазақстандықтар бұл акцияға биыл осымен 6-шы рет қатысады. 29 наурыз күні кешкі сағат 8:30-да әкімшілік ғимараттардың, сауда орталықтарының, әлеуметтік нысандардың жарығы 1 сағатқа сөндіріледі. Олардың арасында бастаналық Бәйтерек те бар. Монумент бұл акцияны бірнеше жылдан бері қолдап келеді. Бәйтерек монументі еліміздегі ең танымал ғимараттардың бірі. Осы акцияға бірнеше жылдар бойы қатысып келеміз. Осы қатысу арқылы акцияға біз өзіміздің табиғатқа деген жанашырлығымызды, жарыққа деген кішкене жарықты үнемдеп, халыққа өзіміз ой салғымыз келеді. Жасыл экономика бағдарламасы осымен тәмам. Қоршаған ортаға жанашыр болып, қорғай жүруді ұмытпаңыздар.